шағын сыйлығым бар. Мен сіздердің Каспи Голдтарыңызға міндетті түрде байланыс жасап, 10,000 теңге аударам. 10,000 теңге аударам. Кедей болған мүмкіндігі жоқ кітабын поштадан салып жіберетін боламын. Қайырлы күн достар, келесі видеоға назар аударамыз. Бар оқпияны видеоның соңында бөлісетін боламын. Не үшін бұл видеоны қайталап қойып жатқанымыз? Бұл видеоны біз алдын қапта өзіміздің YouTube каналымызға ілген болатынбыз. Біразыңыз біліп отырсыздар. Я, білемін. Неге біз қайталап бұны қойдық? Неге аузымыз жыбырлап, дыбысымыз шықпай тұр? Мен сіздерге айтайын, бұл жарнама туралы ақпарат болғандықтан, бүгінгі тақырып соған арналғандықтан, сіздерге бұл мысалды өзіміздің басымыздан сәтсіз тәжірибемізбен бөліскіміз келді. Мұндағы себеп YouTube каналы өзіне шығарылған әрбір видеоның ішіне қосылған музыкаларға қатты қарайды. Музыка болсын, қандай да бір көрініс болсын, видео болсын, сіз басқа біреудің YouTube каналынан алған видеоларды өзіңіздің YouTube каналыңызға жүктейтін болсаңыз, автомат түрде YouTube канал қайтеді, сіз авторлық құқықты бұзып жатыр дегендей, жаңағы видеоны не тоқтатады, немесе жүргізбей тастайды, немесе көрілімді көрсетпей қояды. Біз дәл сондай сәтсіз тірлік істедік. Әте істедік. Білмей істеген жоқпыз. Себебі сіздерге көрсету үшін. Естеріңізде болсын, сіздер әлеуметтік желіде кейгезде өздеріңіз продукцияларыңызды немесе тауарларыңыз туралы жарнама шығарған кезде, әсіресе Инстаграмда көп адамдар бұнадан қателік жібереді. Инстаграмда Инстаграмның логотипі және Фейсбуктың логотипі қойылған фото немесе видео болса, Инстаграм ары қарай сіздің жарнамаңызды жібермейді. Таргетке сіздің жарнамаңыз жүрмейді. Көп жағдайда достар Инстаграмда жарнама берген кезде кейбір жарнамалар жүрмей жатады. Ақша төлесең де, карточкаңды ашсаң да жарнаманы ары қарай жібермейді. Неге? Себебі оның көп кезігетін бір мәселесі, біз көп жағдайда Инстаграм және Фейсбук логотиптерін суретімізге немесе қандай да бір видеороликтің ішіне қосып жібереміз. Егер сіз Инстаграм мен Фейсбуктың логотипін, логосын былайша айтқанда қолдансаңыз, оған олар жол бермейді. Сондықтан мұндай қарапайым қателіктерді жібермеуге тырысыңыздар. Дәл осы жағдай YouTube-та да болады. YouTube-та көбінесе музыкалардың немесе қандай да бір видеолардың авторлық құқықтары қатты сақталады. Егер сіз YouTube каналда авторлық құқық қорғалған музыка немесе видеоны қолдансаңыз, YouTube канал міндетті түрде оны бірден сезеді және қолданған жеріңізді кесіп тастайды немесе дыбысын шығармай тастайды. Дәл біздің басымыздан өткен іс сияқты. Енді бұл мәселені қалай шешуге болады? Көп жағдайда біз YouTube каналға видеолар жүктеген кезде музыкамен бірге жүктейміз. Дәл сол қолданған музыканы сіздер істетуден бұрын YouTube каналында тексеріп алыңыздар. Немесе YouTube каналына іздесеңіз болады. Авторлық правасы сақталмаған, немесе авторлық правасы жоқ видеоларды, немесе музыкаларды қолдануға кеңес беремін. Я, достар, бұл жарнама туралы видеоролик болғандықтан, мен де сіздерге шағын сыйлығым бар. Егер сіз осы видеороликті толық көріп болып, астына өзіңіздің жақсы пікіріңізді қалдырсаңыз, құнды пікіріңізді, мен сіздердің Каспи Голдтарыңызға міндетті түрде байланыс жасап, 10,000 теңге аударамын. Және сізге мынау өзімнің жазып шыққан катарсис кітап, былайша айтқанда кедей болған мүмкіндігі жоқ кітабын поштадан салып жіберетін боламын. Я, достар, сіз 10,000 теңге және мынау әдемі кітапты ұтып алу үшін төменге міндетті түрде өзіңіздің WhatsApp нөміріңізді қалдыруды ұмытпаңыз. Тек қана WhatsApp нөміріңізді қалдыру жеткіліксіз. Әдемі, жағымды, жағымсыз болсын, позитивті, негативті пікірлерді қалдырыңыздар. Біз сіздермен міндетті түрде хабарласамыз дәл бір аптадан кейін. Жа, достар, келесі сіздер біздің алдыңғы аптадағы шыққан сәтсіз видеоның жаңартылған нұсқасын көруге шақырамын. Әдемі тартымды етіп қалай жарнамалауға болады? Жарнаманың сөзі, музыкасы, дыбысы кескінге сәйкес болу керек. Клиенттің қызығушылығын оята алу керексіз. 100,000 теңгеден 1,000,000 теңге аралығында түсіреді. Сатылмайтын тауар жоқ. Көп адамдар сізді көрмегендіктен сіз туралы ақпаратты білмейді. Жарнама, жарнамалау, жарнама жасау. Бір қарамаққа бұл үш сөз бірдей мағынаны білдіретін сияқты болғанменен, әрқайсының ішіне үңілетін болсақ, әрқайсы үлкен бір үш саланы білдіреді. Мүмкін сіз жеке кәсіпкер шығарсыз, немесе жаңадан бизнес бастайын деген азамат шығарсыз. Сіз міндетті түрде білу керексіз. Табыскердің 80% ақшасы ол жарнамадан келеді. Осы түйткілді мәселені көзде ұстай отырып, мен бүгін сіздерге өзіңіздің қолыңыздағы өнімді немесе сервисті, қандай да бір өндірісіңізді әдемі тартымды етіп қалай жарнамалауға болады, сол турасында айтатын боламын. Бұл сізге қызық болса, видеоны соңына дейін қараңыз.
Көп жағдайда азаматтар өздерінің өнімдерін жарнамалаған кезде Инстаграмға немесе Фейсбукқа қол телефондармен қалай болса солай жарнамалай салады. Бірақ бұның өнімділігі өте төмен болады. Ал арнайы жарнаманың тілін білетін, жарнамалап жүрген азаматтар төменде құрылғының көмегімен сапалы видеолар және сапалы кескіндерді түсіріп алады. Себебі алынған сапалы тауардың суреттерімен сапалы видеолар біздің монтаж жасауымызға, жарнама жасауымызға өте үлкен сеп болады. Сапалы суреттерімен кескіндерді алып болғаннан кейін біз оларды монтажға жібереміз. Мұнда ескеретін жайт, жарнаманың сөзі, музыкасы, дыбысы кескінге сәйкес болу керек. Халықарада кең танымалыққа ие жарнамалау жасаудың формуласы бар. Ол AIDA технологиясы. Мұнда сіз жарнаманың басында клиенттің назарын аударатындай іс-әрекетке бару керексіз. Екінші басқыш, сіз клиенттің қызығушылығын оята алу керексіз. Жарнаманың үшінші бөлігінде сіз клиенттің ынтасын ояту керексіз, алуға итермелеу керексіз. Төртіншісі, әрекетке шақыру керексіз. Немесе төменге нөмірін қалдыр, немесе жазыл, ал, кел деген сияқты. Қазіргі таңда интернет желісінде немесе әлеуметтік желіде ең кең көлемде таралған өнімділігі жоғары жарнаманы типі ол қысқа видеороликтер. Негізінде стандарт бойынша видеороликтердің ұзақтығы 30 секундтан 45 секунд арасында болу керек. Санақ бойынша 2018 және 2019-2020 жылдары ең көп көрілімге ие болатын және тауардың сервистің сатылымына тікелей әсер ететін жарнаманы типі ол видеороликтер. Біз енді видеоролик жасап алдық, қалай жарнамалаймыз? Біз басында жарнама дедік, жарнама жасау дедік, сосын жарнамалау дедік. Жарнама деген ол дайын жаңа көрген, өздеріңіз көрген видеороликтер. Ал жарнама жасау барысын оны да таныстырдық, оның өзінің басқыштары болатынын айттық. Қандай да бір жарнама сөзін оқытамыз дыбысы жақсы адамдарға. Соны кейін оны видеороликке қайтеміз, кірістіреміз. Енді үшінші басқыш ол жарнамалау басқышы. Жарнамалау кезінде біз қазір көп қолданатынымыз ол Instagram парақшалары, Facebook немесе YouTube каналдары. Енді осы әлеуметтік желілерге жарнаманы ілген кезде оның біріншісі тақырып өте маңызды болады. Екіншісі сіздің аудиторияңыз. Үшіншісі қандай уақытта жарнамалау керексіз. Видеороликті жарнамалаған кезде арнаулы біздің курсте таргет сабағы ұйымдастырылады. Мұнда сіз аудиторияны қалай талдайсыз, қайда жарнамаға бермекшісіз, нақты сіздің жарнамаңыз кімдерге көріну керек, соның барлығын сіз қайдес, настройка жасаймыз. Сосын барып біз ақшасын төлеп жарнаманы таргетке жібереміз. Я, біз жарнаманы жасап, оны таргетке жібердік, жарнамаладық дейік. Ендігі әңгіме оның бағасы. Қазір Қазақстан территориясында осындай сапалы видеороликтерді 100 000 теңгеден 1 000 000 теңгеге аралығында түсіреді. Бірақ бұл ақша жаңадан кәсіп бастаушы немесе бизнесті енді ашқан азаматтар үшін өте үлкен сумма. Осы мәселені біз ескере отырып, өзіміздің жаңадан бизнес бастаған шәкірттерге және қоғамдағы сондай азаматтарға көмек ретінде біздің Айдын академиясы 1 000 000 теңгеге татитындай мықты жарнама роликтерді 100 000 теңгеге жетпейтін ақшаға түсіріп жатырмыз. Сатылмайтын тауар жоқ, сатылмайтын адам бар демекші. Біз жарнаманы дұрыс қолдана білмегендіктен, оны мұқият зерттемегендіктен жарнама жасамай жүрміз. Содан біздің саудамыз жақсы жүрмейді, уақыт өте келе біз өзіміздің ашып жатқан кәсібімізден суынамыз, сөйтіп көп адамдар қайтеді жарты жолда бизнесін жауып тынады. Негізінде барлық нәрсе сатылады достар, маған сеніңіздер. Сіздің ашқан кәсібіңіз және өнімдеріңіз үнемі халықтың көз алдында жүру керек. Көп адамдар сізді көрмегендіктен сіз туралы ақпаратты білмейді. Ұялмау керек, ашылу керек. Өйткені алдыңғы жолы біздің шәкірттер кәсіп ашқан, 1 000 000 теңгені құйған, бірақ кәсібін жүргізе алмаған. Неге десек, жарнама жасамаған. Ұялады, өзінің кәсібінен өз ұялатын азаматтар бар. Көптеген адамдар айтады, кәсіпкер ол шабыттанып жүру керек деп. Әрине, шабыт қайдан пайда болады? Шабыт сіздің кәсібіңіз
күніне сізге ақша келіп жатса, табыс әкеліп жатса, сіз қайтесіз, күніне көңілді боласыз. Ал сізге күніне сауда болмаса, сіздің шабытыңыз өледі. Шабытты оятатын, негізі соған демеуші болатын негізгі фактор ол жарнама, достар. Жарнама сіздің табысыңыздың 80%-ін елейді. Бәріміз күнделікті өмірде әлеуметтік желіде отырамыз, Instagram немесе WhatsApp-та. Сол кезде сізге біреу хат жазады. Қарасаңыз, аватаркасында бас суретінде бір арыстанның, иттің, шөптің, аттың, жылқының, қасқырдың суреті тұрады. Бұл негізінде бизнес жасауға болмайтын оның жауы негізі. Сіздердің әрқайсыларыңыз әдемілікке ұмтылу керексіздер. Интернет ол әдемілікті жақсы көреді, достар. Адамдар әдемілікке құштар. Сіздің түсірген фотоңыз немесе жасаған жарнама видеороликіңіз әдемі болса, адамдар оған қызығады және ынталанады. Адамның былайшқанда аппетитін ояту керексіз ғой. Жа, достар, бүгінгі әңгіме осы кешін болсын. Қалған ақпараттарды біздің күрістерін оқи аласыздар. Және біз сіздің саудаңыздың жүруіне, жарнамаңыздың жасалуына біздің команда әрқашан дайын. Біздің бұл бастамамыз сізге ұнаса, төменге пікір қалдырып, лайк басуды ұмытып кетпеңіздер. Каналға тіркеліңіз.